Барлығыңызға сәлем. Бүгінгі сабағымда мен сіздерге ғажайып шеңберді жасауды үйрететін боламын. Ол үшін бізге жіп және ілмек қажет. Саусағымызды осылайша қоямыз. Саусақтың үстіне жіпті қоямыз және жіпті осылайынан жоғарыдан төмен алып келіп ораймыз. Сол кезде X пайда болады. Осы дөңгелектің ортасынан ілмекті өткіземіз және жіпті осылайша алып шығамыз. Жіпті ілмекпен іліп алғаннан кейін саусағымызды шығарамыз. Бір немесе екі воздушный петля жасаймыз. Егер столбик без накида тоқсаңыз, бір воздушный петля жасаймыз. Және осы шеңбердің ортасына столбик без накида қажетті мөлшерде тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5. Мінекей осылай тоқыдық. Және тоқып болғаннан кейін шеңбердің ортасынан жіпті сыртқа шығарамыз. Мінекей осылай шығарамыз және мына жіпті тартамыз. Сол кезде қажетті мөлшерге дейін жіп тартылады. Шеңбер ортасында ешқандай тесік қалмайды. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Мен каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.